Айтыстың болғаннан соңғы жағы қысқалау айтысудың болды мәні. Кейбір өнерпаздары Атыраудың әлеуметтік желіні бомбылады. Әділгерей Қайрат қой соның бірі, ерсі кеткен қылығын көрді бәрі. Ұлықпанның ойнап жүр жамбасымен, ондайлар елді қалай оңдырады. Махамбет бабамыздың ұрпақтары болдырмас жерде неге болдырады. Құйрығыңды ұрғылап сен де отырсың, сабалап жазығы жоқ домбыраны. Осындай жігіттерді түсінбеймін, көл қылатын жерінде шөл қылады. Өзінің де құйрығын қор қылады, өзгенің де құйрығын қор қылады. Шап, Атырау шап. Шап. Құйрықтың мәселесі ұшығып тұр. Сол жақтан қайта шу шығып тұр. Танымал адамдардың тірліктері талқылауға келмейтін тіршілік бұл. Тек қана қайрат емес, қайғайсы да ел ызасын тудырып қарсығып тұр. Біреуі тыржалаңаш би десе, біреуі төбелеске құлшынып тұр. Ел жұртты елеңдеткен жаңалықтар кемінде аптасына бір жығып тұр. Жөні түзу адамдар тұншығып тұр, көргенсіздің көгінен күн шығып тұр. Тек мені сөгетіндей жөнімде жоқ, есірген өнерпаздар елімде көп. Олар егер жасаса жайсыз қылып жауабын неге шалқар беру керек. Салдарымен күреспей оқиғаның себебіне үңіліп көру керек. Мәдениеттің жағдайы белгілі ғой, көрінгенге сақындап көрінберек. Қай адамда үлкеннен өнеге алсын, өткеннен сабақ алған өмірде көп. Ол үшін жақсыларға еру керек, солардың ізгілігін теру керек. Әртістер Алтынбектей болу керек, әншілер Алтынбектей болу керек, әртістер Асанәлідей болу керек.